Армысыздар, құрметті көрермен қауым, биылғы Абайдың 175 жылдық мерекесіне байланысты біз Абайдың 45 қақылиясын талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Жылыстай 37-ші сөзге де келіп жеткен жайымыз бар. 37-ші қақылияны трактатқа бергісіз үлкен бір ауыр сөз, өте жиынтық ұғымы. Бұл жерде белгілі бір контекстің сақталуы жоқ, әртүрлі мақалдардың белгілі бір сом ойлардың жиынтығы деп айтсақ болады. Менің мұның белгілі бір желісі жоқ, солай ғой. Сондықтан өте бір 37-ші сөз бір өте бір ықтиятты қарайтын, өте бір мұқият қарайтын қара сөздің бірі деп есептеймін. Сондықтан қонақтарымды таныстырып өтейін. Әдебиет порталының қызметкері ақын Арман Шеризат, тарих порталының менің әріптесім, белгілі қаламгер Есбол Нұрахмет. Енді екеуіңізге де жағдай бәрі белгілі, мынау өзі шындап келген мақалдар секілді, бір қарасаң қақылия секілді, сондай бір дүние екен. Бір-екі жерінен кейін оқиық та тоқтап өз ойымызбен демдеп отырайық. Солай ғой. Адамның адамшылық істі бастағаннан білінеді, қалаша бітіргендігінен емес. Біріншісі осыны көріп алайық, сосын көңіліңдегі көрікті ой ауыздан шыққанда өңі қашады дейді. Мен бұны толық оқып белгілі ортасы тұсына келгенмен де бұның бәрі әрбір сөз әрбір талдануды талап етіп тұр. 23 сөйлем екен. Не, 23 қақылия өзі. 23 қақылия. 23 трактат немесе мақал деп дейді. Біздің формамен қасып мақал мәтел деуге де келін кіретін секілді. Осындай дүние. Сондықтан біздің жеке-жеке жіліктеп, жеке-жеке әрбір сөзіне бата жасап сойғанымыз дұрыс секілді. Дұрыс бол. Сонымен адамның адамшылық істі бастағаннан білінеді, қалайша бітіргендігінен емес. Қалай деп ойлайсыздар? Осы сөзді мен өзім жаңағы бастаған ісімнің оңайлықпен соңына шыға алмайтын адам ретінде мен осы сөзді түсінбеймін. Мен мысалы соңына шыға алмағаным үшін біраз істерімді кейде өкінемін. Мысалы соның несі дұрыс, бастадың аяқтаған жоқсың. Сондықтан осыны мен сізден сұрағым келеді. Мен енді Гете айтты деген бір сөз бар, істелмей қалған ұсақ мұраттардан қарағанда, істелмей қалған ұлы мұраттардан дей ме? Және қаншама істелмесе де істелмей қалған ұлы мұраттар артық деген сөзді айтады екен. Әйтеуір істелмей қалған істелген ұсақ мұраттардан қарағанда істелмей қалған ұлы мұраттар артық деген сөзді. Адамның адамшылығы басталғаннан болғанмен де адам енді өмір ұзақ емес қой, қалай болғанда. Кейде сіздің белгілі биологиялық мүмкіндіктеріңіз жетпеуі мүмкін ғой. Біздің қазір өмірді сүріп жатқанымыздың өзі өмірді бастап қойғанымыз секілді. Ал енді қалай аяқталатындығы да бізге ғайыптың шаруасы секілді. Иә. Осындай бір ұғым ба, бұл жердегі ең басты мәселе адамның ниетін бір ұшқары шығарып отырғандығын байқаймыз. Адамның әйтеу қалай болғанда ізгі сапардағы ниеті, ізгіліктегі ең бірінші ойы ол ана нәтижесінен гөрі сол одан гөрі басымырақ дегенді бір меңзеп отырғандығын секілді маған солай көрініп тұр енді осы ой. Арман, сен не дейсің? Меніңше мына әуелі ниет дейді ғой, ниетті жалпы өзі бір істі бастағанда ниеттенесі ғой соған. Ол жөнінде де Абайдың қара сөзінде айтады, ана адам талап қылуы сол жаңағы талаптың жетіліп ары қарай мақсатқа ұштасуы туралы бір керемет сөз бар. Сонда ең адамның сорлысы талапсыздығы деп тағы да айтады. Сонда әйтеуір адам болғаннан кейін, алдыға ұмтылғаннан кейін, бір жарыққа ұмтылғаннан кейін бір істі бастауға құлшынасың. Және мың идеяңның біреуіне ұшына жармасасың ғой жаңағы. Жаратқанның шаш сансыз көп, әркім бір талын ұстап Құдайдың жастар жолдасы деп айтатын деген сияқты. Бірақ бұл жерде істі бастағаннан адамшылығы білінеді деген сөзді үлкен бір мән жатқан сияқты. Өйткені сол қандай қарекет бастап жатқан ісіңіз, сол бір адамзатқа пайдасы тиетініз ба, жоқ ұлтыңа пайдасы тиетініз ба, жоқ өзіңді жеке басыңның шаруасына пайдалыс па? Мәселе осы да сияқты. Сондан ол істің басталғаннан адамшылығы көрініп тұр ғой. Ал егер ол істің жаңағы адамшылығы көрінбейтін бір өзіңе ғана бақасы басыңның пайдасы үшін жасалып жатқан іс болса, ол бітіргендігінен емес деп тұрғанның өзі, оның аяғын жарайды, сен аяқтадың, одан не өзгерді деген сияқты дүние ғой. Мына дүниеде ана шәкәрімнің бір адам жаққан отқа 100 адам жылынады деген сияқты, жалпы істің ауқымдылығы, істің үлкен адамшылық, гуманистік
бағыттағы адамгершілікке бастайтын істің бұл жерде маңызды екендігін айтылды. Негізгі мәселенің бірі ниеттің нәтижесі дегенді айтып отыр. Ал тіпті ол іс басталып аяқталмай қалған күннің өзінде сенің сол ниетің бар еді ғой, соны басталған. Ал ол келген идея, басталған идея түбі бір аяғына сен жеткізерсің, сен жетпесең ұрпағың жеткізеді. Өйткені ол басталып тұрған іс. Есбол, мына осы бір сөздің, осы екі сөздің кейде шығармашылыққа да бір ықтият тартып тұрғандығын байқаймыз. Соны мен де аңғарып отырмын. Мысалы, адамның өзі қалай болғанда адам тыныштық бекті бағана да сөз қылдық қой. Өткеретін өмірін көрер түсің жорылмайды көзіңнің тірісінде деген секілді. Өз адам өзінің шын әділетті бағасын қоғамда ала алмайды. Ол бір белгілі бір жалпы бұл жалғыз қазақ қоғамының аясындағы шығар, ол жалпы кемеңгерлерге тән бір ұғымдар осы. Енді үлкен өнердің өзі мәселесіндегі бір бары жағдай. Сонда мысалы біздің қазір бір белгілі бір шығармамыздың өзі аяғында қалай бітті? Мысалы біздің өзіміздің өмірді сүруіміздің өзі аяғымызбен жазып жатқан сөйлеміміз ғой. Нүктесін ажал қояр. Оны да біз бірақ аяқ қалай аяқталғандығын сен де біле алмайсың. Қалай болғанда да. Сондықтан айтып оның артын кейін ғана сенің ниеттенгеніңе байланысты аяғының нәтижесі шығатын секілді. Сенің ниетің шешетін секілді соның несін. Ал енді көңілде көрік той деген сөздің өзі шындығына келгенде ол шығармашылық процесте ең бір кездесетін өзің осы ұғып отырған дүние мен үшін. Сонда осы қаншама бір ойлаған дүниең ай шіркін ай. Осы бұңық қылады, осыны көрсетір, менің бір деңгемді көтереді. Осы көрсетпесем бе деп жаңағы дұшпаның да бар ішінде. Осыны көзіне көкшімін үйретпейін бе деп пенделікпен де отырған дүниең жаңағы іркіп отқан сөзің қағаз бетіне түсіп жорғалай жөнелгі де арасы. Әңгің бағанағы көңіліңнің барлық сиқыры қашып түкке тұрғысы болып қалады. Ештеңе істей болмайды. Осыны абай өзі шығармашылық процесте болғандықтан да айтып отыр ғой деп есептеймін. Өз көзімен көріп осы жерде енді сіздердің айтқан сөздеріңізге қарап мен бірінші сөзде кішкене бір ойыма сәуле келген секілді. Бұнда жаңағы Арман айтып отыр ғой, адамның адамшылығы білінеді деп жаңағы сізді бастаған бар. Енді мына өмірдің өзін бір іс деп қарайық. Өмірді адамның бастайтын сәті ол ес білген бір 13-14 жасынан немесе 20 неше жасынан басталады. Адам сол кезде өмірінің соңына дейін нені мұрат қып алады, яғни нені бастайды, содан барып оның адамшылығы білінеді деп отырса керек. Иә, өмірлік мұратына қарап. Яғни бұл жерде адам талапшылдығы, нені істесе де кез келген бір, мысалы шамасы жетпесе де біреу үлкен бір жағы не бастағысы келуі мүмкін. Киностудия мультфильм түсіретін мысалы. Балаларға арнап керемет дүние жасағысы келіп, үлкен дүниені ойлап бастауы мүмкін. Бірақ қаражаты жоқ, басқасы жоқ, аяқталмай қалуы мүмкін. Бірақ анау бастап отыр, ол талап үлкен болып тұр ғой. Осыған байланысты енді мынау екіншісі де тура сол жаңағы істі бастап отырғаныңыз, көңіліңіздегі ой шығармашылықта ол іс. Қағазды аласыз да жаңағы алғаш жаза бастайсыз. Бір үлкен бір талаппен, үлкен бір мұратпен кірсесіз. Ал әуелгі мұратыңыз мысалы, сол кезде айтып отырсыз ғой, кейде пенделікте болады деп. Әуелгі мұратыңыз сол пенделік болатын болса, оның нәтижесі де сол пенделік. Ол жазған дүниең жақсы болсын, жаман болсын, былайша айтқан кезде көңілдегі көрік тойыңыз жақсы шықсын, жаман шықсын. Ал үлкен мұратты көздесе, оның да жаңа нәтижесі сол дүп деген мақсатына қарай жетеді. Яғни бұл екі сөзді өстіп біріктіре қарағанда түсініктірек болатын секілді. Сократтың көбінде айтып қана өткендігі бір ұғымдары бар ғой енді. Тек оның өзінің шәкірттерінен. Тек айтып қана өткен адам екен ғой Сократтың. Жазған ештеңесі қалмаған, сондағы айтқан кезде айтады дейді ғой, неліктен осы айтып осыны қағазға түсірмесін. Сонда айтты, осы Абайдың осы ойды шығады, қағазға түскенде бір түрлі соның бір ой құты қашады деп айтады дейді. Жаңа Сократтың өзі. Ал енді ана ойлап тұрғандағысы мен бір дүние болып тұр ғой, бұл жерде бір ойлау, содан кейін қағазға түсудегі ана сен ойлап алған планкінің бір орындалмай пұшайман болып отқандығын байқап отырмыз осы жерде кемеңгердің. Сондықтан ол мынау әбден творчество да ананың әбден ызытты зыты қалған несі батқан адамның сөзі мынау. Асқар Сүлейменовті көп несін аузымен айтып кеткен адам ғой. Сол секілді. Сонымен мына мысалы бір дүние қоса кетсем, осы сөзде ұзақ ойланып жүрдім. Мысалы сонау
алгач ошо сөздү окугандан бери түшүндүк ау деп келе жатып, бирок муну ар бир окуган сайын келеси бир мезгилде окуган сайын тагы түшүнбөгөн нерсесин жете берет да ана дүйнө. Анау сөздүн ана маржан сыякты кырланган ар түрлү жаркырай берет да убакыт өткөн сайын типти маңайлай бересин. Сондуктан мисалы мен булай талдаган болор эдим азыр. Сөз кайдан? Сөз ойдон туат. Э? Сөз сөздөн туат, сөйлөмөсөн кайдан туат дейт. Ар кырай сөз балалап кете берет го мисалы. Ал ой кайдан туат деген үлкөн нерсе бар. Сөз сөздөн ой кайдан туат. Көрдүңүз ба? Сонда мен айткан болор эдим, ой Кудайдан. Ой Кудайдын сөзү дер эдим мен мисалы. А эгер Кудайды адамдын көрө албайтын сыякты оюңдун кагазга түшкөндөгү формасынын солгун болуп калатын сондуктан ба деп ойлойм кейде. Мүмкүн. Энди кай кыялга чаптырсаң да бир үт ауыр. Бул жерде менин бир гана түшүнүк экен. Менин бир нерсени карап турганым калай болгондо бул чыгармачылыктагы адамдын сөз. Не десеңиз, аба энди бул жерде бирөөдү мухатипте айтып аткан жок, тек өзүнүн халын баян этип аткан бир көңүлүн көрүп отурган. Дал ошол секилде абайдын өзүнүн жанына баткан сөз деп эсептейм. Экинчиси хикмет сөздөр өзүмчүлдүн адамга айтканда көңүл уанганы да болот, өшкөнү да болот. Сосын мен ошондо косоктой жөнөлөйүн. Кисиге билимине карай болуштук кыл, татымсызга кылган болуштук, болуштуктун өзү адамды бузады дейт. Осы эки сөзгө не дейсиңдер ал энди? Хикмет сөздөр өзүмчүлдүн адамга айтканда көңүл уанганы да болот, өшкөнү да болот дейт. Өзүмчүлдүн адамга айтып отур аны. Сонда да бир көңүлүң жар, не кылатын тагы болот дейт. Ошол жерде менсинбөгүч эдим наданды деп аткан абай неге бул жерде наданга тагы да каратып сөз айтты? Жок, бунун анау жалгасы мынау го. Я деп укканба басын шулгуп отурат дейтини бар эди го. Нагыз сонун өзү го мынау. Хикмет сөздөр айтканда жанагы өзүмчүл наданга карап, ал бир тыңдап угуп отурган сыяктуу болуп, көңүлүң жубанып сол өзгөрөтүн сыяктуу болуп отурасың го. Ал бирок дизетти бираз эгине өшүп калат. Ия, өшүп калат. Кийин онун тагы да көзүң жетет, онун түктө далага айткан сөзүң экен, жаңгырык экен сыяктуу. Сондуктан бир алданышы көңүл жубатуу гана го бул сөз менимче. Менимче бул жерде энди сөз деген сөздө сыйкыр го, сөздө сүйөк жок дейт. Негизи өмүрдө мындай дүйнө болот да. Адетте кээбир адамдын көп нерседен кургалып, жанагы көңүлүнүн караңгы жүрүүнө бир жакшы устаздын кездешпеуи де себеп болот. Бул жерде Абайдын айтып отурганы надандын өзү эки түрлүү болуп отур го. Бирөө жанагы акпараттын жетпөөгүнөн надан. Энди бирөө акпарат барып турса да кабылдамайтын надан. Бул жерде Абай ошо эки наданды экиге бөлүп отур. Яны адам надан экенде болгон айтпай койма дейди. Мен бермей койма дейт. Мүмкүн оган ал акпарат жетпей жүргөн чыгар. Устаздык кыл дейт. Устаздык кылган жалыкпас, үйрөтүүдөн балага деп өзү да айтат го. Сол жагы жалыкпай үйрөтүү, айтуу бул жерде өзү бир шын мааниде де бир университеттерде неде де мисалы өзүм менде сиз неде окудук го, журналистикада өзүңүз устаз болдуңуз. Сол жерде сиздин соңуңуздан эрген бир аз жаштын көңүлү оянганын мен өзүм көрдүм. Канчам акпарат жеткен сиздин соңуңуздан эрип күндөлүктү жанагы ненин үстүндө де чай үстүндө де былай асканада отуруп да эңгемелешип шубуруп соңуңузда жүрөтүн эдик го ылгыйда. Сол бул жерде айтып отурган нерсе осу. Оган дейин биз надан эдик энди шынын айтканда. Сондуктан көңүл ашып отурсуз ол жерде. Акылдыдан болгон го ошо. Жөнүндө сол жерде надандыктан жанагы экинчи бир көңүл ашылган надандын санатына өттүк го. Ары карай адамдын ары карай изденбеги, үйрөнбөгү ол энди өзүнө байланыштуу дүйнө го. Бул жерде Абай осуну айтып отур ау деп ойлойм. Осу жерде киши билимине карай болуштук кыл дегениңиздин өзү киши ол өзү казактын баягыдан бар өзү категориясы. Өткөн өзү жаңэки сөз устаган, ой устаган адамдын баары арине билимдүү адам, жай адам эмес, аузунун алдына үйрөп аткан. Сонун маңында бол деген угум го. Азыр мына билимине карай болуштук кыл деп. Калай болгон? Энди ал ана адам өзү зыял деген сөзүң, зая деген нур деген сөз болот болсо, сонун нурдун шапагатын сен де көрөсүң. Өзү оттун жылуу касында отурган адам жакын көрөт деген секилди, айтып көр мына жерде
сосын соның қамына болыстық қыл дейді. Жақсы мен сүйкеніп жүр деген ұғым ғой. Осы тура осы ұғым тіпті қазақтың қар өлеңінде жақсы мен жаңа отырған бірер күндік жаманның өтіп кеткен ғұмырында деп. Ағалманың ағынан көк жақсы, жаманның болғаннан жоқ жақсы. Бір көргенде адамға ғұмыр қосқан атыңнан айналайын қайран жақсы деген ұғым мына. Осы ұғым қазақтың да бір мына қар өлеңінде сөйлеп тұрған тәпсір бар ұғымдар деп есептеймін. Ары қарай жылыстай берейік. Әкесінің баласы адамның дұшпан дейді. Осы әкесінің баласы деген мағына екенін білемін, бірден осы ұруды елестетіп отырғаны. Иә, иә. Әкесінің баласы деп. Өйткені мына тар ұғымға түсу. Тар ұғымға түсу. Осы да осы бізді бір руыңыздан да төмен болды. Одан да болады. Осы біреуді төмендетіп отырған. Мысалы, әке баладан өзіне не тілейді? Көп әке, мысалы, отбасы ғана, ру ғана. Осы есек әкесінің баласы дегеннің өзі кейде бір діни түсінікке де келетін секілді. Өйткені мына адамның дұшпаны дегеніңіздің өзі адамзатты ойлай алмауды болады шығар. Әрине. Осыны талдасақ мынау үлкен бір сөз. Иә. Дұрыс айтасыз. Ал айтыңыздар. Адамның баласы бауырым дейді. Адамның баласы бауырым. Аға жаңағы керей мен керейдің ғана баласы бауырым емес екен. А? Ұруға салсаң. Найманның баласы бауыр емес, мына жерде туысқаның жұрағатың емес. Адамдық. Мен мына сөзбен мына сөзден бір байланыссыз деп отырмын да жаңағы хикмет сөздер дегеннен. Өзімшіл надан дейді ғой. Сонда қараңызшы, надан өзімшіл деген надандықтың өзі бір синонимі ғой негізі. Мына жаңағы абай айтып отырып, неге? Өйткені надан адамның ана өзінен басқа ойлайтын ғой. Ана көзінен басқа ой жоқ деп абайды айтатын сияқты. Оның деңгейі сол ғой, көтеру өзің ғана. Бұл ана хайуандық инстинкт сияқты нәрсе ғой. Надандықтың өзі өзімшіл болудың бір сыры өзі надандықта жатыр ғой. Көрдіңіз бе? Ал енді мынау жаңағы өзімшілдіктің келесі бір сатысы болса, ол әкеңнің баласы болу. Ол да бір ауқымы тар, жаңағы бір әкенің баласы соған қызмет етуім керек. Сол әкемен не етуім керек деген сияқты бір айналада ғана. Ол әрине, бұл жерде біз әкеңе қарама, әкеңе қарсы қою деген әңгіме жоқ бұл жерде. Керісінше, ол жаңағы әкенің тәрбиесі, әкенің өнегесі, өзі кез келген әкенің, сіздің жазғаныңыз бар ғой мысалы, кез келген әкенің мақсаты баласын өзінен асырып тәрбиелеу. Өзінен оздырмасаң, онда сенің өмірлік әкенің миссиясы орындалмаған деп. Сондықтан бұл жерде нағыз мысалы ана Құнанбайдың керемет сөзі бар деп айтады ғой, мықты болсаң мен де ұл таптым дейді. Сондықтан мен ойлаймын, міне сондай әр әке Құнанбай сияқты сол сөзді баласына айта алса бақытты ғой деп ойлаймын. Бұл отбасындағы тәрбиенің өзі мысалы ана Абайдың бала күнінен 13 жасынан жаңағы білім алып болыстыққа ерте араласуының өзі өзімдік дүниеден алшақтату ғой. Мысалы өзімшілдіктен жаңағы кең ойлауға, ел ішіндегі дауға түсіп жаңағы пысуға, солардың жаңағы сөз ұстауды үйренуге, елдің сөзін сөйлей білуді көрсетудің өзі бұл жаңағы адамдыққа, адамзаттық дүниеге деген бір үлкен талпыныстың бастауы ғой деп ойлаймын. Осы жерде бізде адамдықтың баласы, адамның баласы деген сөз бір өте үлкен сөз негізі. Мысалы жай бізде өзі мына философтардың бір айтатын сөз бар ғой, сенің Құдайға қарап тұрған көзің Құдайдың сағында қарап тұрған көз деген секілді. Өйткені адамның өзі ғой Құдай. Өзі өзінің таным өзінің Құдайы ғой. Сонда мысалы бір сенде мынандай бір жағдаят болуы мүмкін. Бізде мысалы әбден өзіміз өспегендіктен, ана патернализмнен әбден шықпағандықтан, өз нәпсімізді өзіміз бағында да игере алмағандық кесірінен қазір мен осы жерде бір қызбен ба, бір адаммен сөйлесіп тұрсам, ол жерде анау еркек пен жігіттің контекстінде қарайды, екеуі бір-біріне жырбыңдап тұр деп есептеу мүмкін. Ал енді сол қызды алып тастап адам деп қарайтын болсаң, ол жерде ешқандай мұрат жоқ, жәңдей нәрсе жоқ. Біз өзі бір нәрсені көріп, бір қыз баланың дейік, сізге деген жақсылық мұны адамдық тұрғыдан келген қатынасының өзін басқаша жоғары түсінетініміз бар. Сонда мына адамдықтың деңгейі деген шындап келгенде өте бір биік деңгей мына жерде. Ал енді жаңағы әкесінің баласы деп отырғанымыздың барлығы енді ең жақын әкесі ғой адамға өзі не болып отырғандығы. Адамдыққа бір шығармайтын ұғымдар. Иә, бұл жерде әкесінің баласы бұл енді әке де адам ғой. Ал енді адам деген кезде бұл жерде пенде. Мен жаңағы үлкен ұғымдағы адам деп тұрған жоқпын. Биологиялық тұрғыдағы адам деп тұрмын. Әкенің де жаңағы ой санасы бар, мұраты бар. Әкенің мұраты қандай болады? Тұтас әкенің барлығының мұраты балам еліне қызмет етсе деп тұра ма? Маған пайдасы тимей ақ қойсын, еліне қызмет етсін, бүкіл елге пайдасы тисін деп ойлаймын. Ол Абайдың қамы ғой, негізі солай айтты ғой бұрын. Ал жаңағы не иә бала тәрбиесі туралы сөзінде оны да талдап кетеді. Қазақ баланы не үшін сұрайды деп.
несін жаңағы малынды бақсын дей ма, өлгенде Құран оқысын дей ма, от осы осындай бөлек дүниелер бар да. Ал жаңағы бүкіл адамзатқа болсын, адамзатқа демейін енді, ұлтқа болсын деп айтайықшы енді. Өзіміздің деңгейде ойлайық, Қазақтан шын мәнінде қазіргі күнге дейін бүкіл ұлтқа бір сәуле, адамзатқа бір сәулесін шашып үлкен дүние жасап отырған адамды мен көрген жоқпын. Әуелі әлемге адамзатқа сәулесін шашу үшін бірінші ұлтқа сәулесін шашу керек. Мысалы, біз жаңағы философтарды қарайық, Ницшені қарайық, Хайдеггерді қарайық, олардың барлығы тұтас адамзатты көріп, аралап, жаңағы проблемасын неғып, бойына сіңіріп, содан кейін барып ойланған жоқ қой. Олар өзінің ортасының адамдар, адам барлық жерде адам. Адамдардың өзара қарым-қатынасы бар. Сол нәрселерге қарап отырып, олар Ницше болды. Соған қарап отырып, олар Хайдеггер болды. Яғни, бұл жерде адамның жеке адам ретінде өсуі. Қай жерде, мысалы, мына топырақта бір ағаш өсіп шықса, анау топырақтағы өсіп шыққан ағаштан сәл биік болса, осының сәулесі басқасына түседі. Тура сол секілді, бұл жерде, жаңағы әкенің баласы деп отырған кезде, әкелер әртүрлі болғандықтан, Абай осыны анықтап отыр. Әкелер әртүрлі, сен тек қана әкенің мұратының жолындағы адам болсаң, Онда сен жақсы болуың да мүмкін, жаман болуың да мүмкін. Өйткені ол әкеге байланысты. Және өзіңнің әкеңнің ғана қамын ойласаң, онда сен басқа біреуге қиянат қылуың да мүмкін, мысалы, өмір болғансын. Осы жердегі әке ұғымы, адам ұғымы неке ұғым берген кезде екі ұғымдағы амплуаны көріп отырмыз. Біреу тар ұғымдағы, біреу тар ұғымдағы. Осы жерде әке ұғымы тіке әке ретінде де жақсы болып, тіке шеңбердің көлемінде қарауға да болады. Сондықтан Абайдың өзінің де осы қаншама балама сөздері бар осының мағынасында. Жаңа өзің үшін өмір сүрсің, оттаған қайуан боласың деген. Енді оның шәкәрімі ары қарай адамдық борышы халқыңа қызмет деп. Жалпы адамдықтың өзі, адам дегеннің өзі ана халқыңа қызмет ету ғой. Көптің қамын әуелде төңір ойлаған, мен сүйгенде сүйді деп ең сүйсін деген секілді. Көпшіл, көптің қамында болудың өзі сол. Сол көптік ұғымға қарай өту ғой. Ары қарай жылыстайық. Мынау енді осы жерде ер артық сұраса азға да азға разы болады. Ез аз сұрар, артылып берсең де разы болмас. Осы жерде ер мен ез ұғымы тағы да бір-бірімен. Жаңағы ер қайсы, ез қайсы. Бұл нәпсінің мәселесі ме, немен өзі? Ер артық сұраса да... Бұл жерде бұл енді, бұлда жаңағы неге келеді ғой адам психологиясына. Психология дегеніміз өзі тәрбиеден қалыптаса да өлі. Бұл енді жаңағы неге салсақ, мұсылманшылыққа салсақ, адамшылыққа салсақ, қанағат ұғымымен сәйкес келеді. Ер деген бұл жерде даналықтың бір символы ретінде айтылып тұр ғой, мысалы. Ер жалпы даналықтың символы, ол енді білекті, күшті деген дүние емес, оның мінезі ер. Мына осы жерде осы сөзді ашатын тағы бір ұғым бар, қосақтай кеткенім жөн ғой деп едім. Мына мәшһүр Жүсіп ер туған жеріне, ит тойған жеріне деген ұғымды талдайды ғой. Сонда біз ер туған жер дегеніміз мәшһүр Жүсіптің көк үйесін көксемей тұра ма екен деген секілді. Адамның өзі келген жер, кетпек жері бар. Жалпы өзі өлімнің өзі түпкі санаға қайту ғой. Келмек жеріне кері қайту деген ұғыммен қарайтын болсақ солай ғой. Сонда ана ер туған жеріне деп отырған адамның о бастағы мұраты жаратылған, миссиясы жаратылған, о басты енді біздің рух бар емес пе? Сондықтан ана қамының бәрі соның тазалығында болмақ дейді. Туған жер деп отырғаны сол дейді оның ананың. Ал ана ит тойған жеріне деген мына жерге келіп, мұны Дулат Бабатайұлы дүние жемтік, мен төбет оны бақпай не бақпын деп отырғалы да сол. Дүние төбет болатын болса, сен жемтік болдың, енді ана жемтікті кеш-кешін күзетіп қана жатып, осы жерге бір өлердей жабысып, тас кенедей жабысып, просто бір шындық жасап жүретін адамды әшкерлеп. Сондықтан ер мен ездің нарқын, сонда ана ер адам дейді туған жері деп отырғаны ол ана көк бастағы, о бастағы келмек жердегі тазалығы. Рухының болмаса соны соған қайтып дейді. Ал ана ит деп отырғаны ит тойған жерінен, сол тойған жерінен шындық жасайтын деген ұғымды алып отыр. Осы жерде де осы сөздердің мағынасы ашылды. Ал мына үшіншісін дегенді біз айтып өттік деймін. Өзің үшін еңбек қылсаң, өзің үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамдықтың қары үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың деген сөз талданған секілді. Осыны оқыған кезде жаңағы бір не есімізге түсіп отыр. Мысалы мынау бір аңыз бар екен, кезінде патша жаңағы бір елдің елдегі қандай бір маған көрсететін өнері бар адамдар бар ма деп жинағандай. Сөйтсе бір жігіт кеп
жаңағы 2 метр, 3 метр жерден тұрып, иненің көзінен жібіт күзеді екен. Сулап. Иә, оны білет шығарсыз. Білеміз, білеміз. Иә, иә. Сөйтсе жаңағы, анау көріп елдің бәрі таң қап сөйтіп нетіп жатса, ананы көріп болғаннан кейін патша айтты дейтін, ана басын алыңдар. Содан кейін анау менің бұған деген 15 жыл, 20 жыл ғұмырым жұмсадым осыны игеру үшін, үйрену үшін деп сөйтсе, патша айтты, сен ешкімге пайдасы жоқ нәрсеге уақытыңды зая кеткізгенсің. Сол үшін басыңды аламыз деп. Бите салмайсың ба деп өзі тұға салды. Сол сияқты өз үшін өзіңе ғана пайдасы тиетін үйренсең енді өз үшін отырған хайуаннан да қашылығың бар деген нәрсе. Сонымен жұртты бір тамсандырам деп ойладым ғой. Сол ғой. Ары қарай бізде негізінде соған қарасақ, аха мысалы ойлансақ, сондай өнерлер көп ау қазір мысалы. Ешқандай бір адамға есеп біз кейде біз мынандай бір дүниені айтайықшы. Кез келген нәрсенің жөн жосығынан құралады. Таудың биігіне дейін қаралып та сенің жүріп өткен жолың қаралу керек. Сосын бір таудың биігі туралы сөз сөйлеу керек. Сен енді оның төбесінен бертелетпен түскен жоқсың ғой. Мысалы, біз осы жерде бір нәрсені анық айтайықшы кейде қоғамда. Мысалы, біз бір профессор болдық дейік, бірақ сол профессорлыққа деген өткелік бар адамның жүріп өткен. Біз оған пәре бердік па, бір адам сайладық па, сондықтан ананы үйттік, мынаны бүйттік дегенде көп қой ондай адамдар, өте көп тасылақтырсын сондай адамға тиеді өзі. Сонымен пәре бердік, үйттік, бүйттік, жеттік. Осы жерде біз енді профессор болдық. Осы жерде мен айтар едім, біз қулықтың профессорымыз осы жерде, надандықтың профессорымыз. Жоқ сен. Сен ғылымның профессоры емес, ал сен ғылымның профессоры болғанда артыңда неге адам еріп жүрмейді? Неге сенің бір еңбегіңе біз тұшынбаймыз? Біз міне осындай бір адам дейді, бір ақымақ 1 миллион теңгені тауып алды дейді, миллиард теңгені. Ол бар жол, бар болғаны қолында 1 миллиард бар ақымақ адам. Дәл осы секілді қатырма қағаз бар, әгін адам. Міне біздегі осындай бір қаншама адам жүр, өзіміз көріп келген. Одан адамның сапасы өзі. Зықымы шыққан шығар осыдан бізде. Әлі күнге дейін осындай адам қаулап отыр. Ал ол бір тек дейтінде дүние ғой енді. Ол жерде енді мына жерде Сократқа ұшқызған Ионарқты отқыр деген қайсаны дарға асқан пайғамбар қызға түйенің жемдігін көмген, ол көмген кім? Ол көп ендіше көпте ақыл жоқ, емін тапты жөнге сал. Осы кейде бізде мынандай да бір дүние бар, мен осыға байланысты бір кейде қарама қарсы сөздерді де байқап қаламыз. Мынау адам, мынандай да бір дүние бар, өзі біз көп деген бір адамның қорғанатын бір жағдайды, қалқаны. Көптің артында тығылып тұрып, өз зордың болады, құда зордың болады, біз өз көп қорғану үшін ғой қалқан. Сосын кейде бір адам қателесіп отырады, бірақ кейде көптің де ақылы болады. Сол көп кейде сол анадың адамның қателігін көрсетіп, сөйтсе айтады, өй, бұлар көп қой, мына Абайдың осы сөзін қайдадан көлденең тартып, дарқ тотқа оққа шыққан пайғамбарды сөйткен, бұларды бәтіме болу үшін бе деп, ана шындықтың өзін көптің тағыда несімен көлік ойлап, өзімінің көрінбейтін, бойына тоқтатпайтын тағыда адамдар бар. Осындай бір топтарды көріп те жүрсіздер ғой, сөйтіп көппен қорғанады. Ал бірақ соның бәрі өтірік айтып отырған жоқ. Кейде көптің де шындығы бар. Сол көптің ішінде екі адамның дара пікір кіреді ғой. Не дейсіңдер? Бұл жерде әуелгіде айттық, Абай тобырға қарсы, Абай тұлғаны жақсы көреді, тұлғаны көтеріп, тұлға шығаруға тырысады деп. Осы жерде де ол көп ендеше көпте ақыл жоқ деген сөзін емес. Бұл жерде жаяғылардың сүйеніп отырғаны көпте ақыл жоқ деген сөзге сүйеніп отыр. Ебін тапта жөнге сал. Ал осы ебін тапта жөнге сал сөзіне сөзінде бізде әрекет жоқ. Рас, көптің белгілі деңгейде бір нәрсені дұрыс айтатыны, бір нәрсені теріс айтатыны рас. Біз көпті жөнге сала алмай отырмыз, жолға түсіре алмай отырмыз. Біз дегенде бұны Абай не дейді? Қазақта қазақты жөнге салам деген адамға дейді. Екі түрлі нәрсе керек дейді. Күшті билік пен мол байлық. Енді айтасың ба бір нәрсе? Қарасаңыз мына артындағы сөз осы сөз осымен аяқталған жоқ. Енді қарас, көп жаңағы жөнге сал деп отырған Абайдың мына жерде мына сөз тияна қылып, адам баласын заман өсіреді. Кім жаман болса, оның замандасы бәрі бинабат деген сөзбен мынаны нығарлап отыр. Көпті де салуға болады. Ал оның ішінде сол көп адасып жүрсе, сенің де қатысың бар. Сенің де кінәң бар дегенге тияна қылып сөйлеп отырмыз. Қалай болғанда? Осы жерде жаңағы сіздің айтып отырғаныңыз бар ғой, көптің қателесетін кезі де болады, көптің дұрыс айтатын кезі де болады деп. Яғни көп дұрыс айтқан кезде соның ішіндегі бір ақылды естінің сөзіне сүйеніп, соған жәрдем қып дұрыс айтуы мүмкін.
Яғни сол адам көп жөнге салып жүрген адам болуы мүмкін. Біз сол адамды көтеріп, неге сол адамды жаңағы әр қарай үлгісете бермейміз? Әңгіме осында. Мысалы бір сөз бар ғой, анау қазақтың. Бір ит көріп үреді, бір ит еріп үреді дейді. Бұл жерде енді итті айтып отырған жоқ қой. Мәселе бір нәрсенің парқына жетіп бара жататын адам болады сол мақсаттың жолына. Және соның артынан ілесіп анау кетіп бара жатыр ғой, сол қателеспеу керек деп саманап кетіп бара жататын адам болады. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде мәселе көптің қаншалықты сапалы көп па, жоқ жаңағы құрайға шақырған жаңғырық көп па? Мәселе сол көптің өзінде де үлкен мән бар. Ал бірақ қайткен күнде де жөнге сал деп отырғанның өзі Абайдың жаңағы адамшылыққа бастап отырғанысы ғой. Осы жердегі әреке замандасы деп отырған сөзді кейбір адамдар заман деп тіке заманның өзін уақыт деп алып қарайды екен. Жоқ, бұл жерде таза құсни құрдас айтып отыр. Осы жерде Абай. Кімде кім жаман болса оның құрдасы кінәлі дегенде. Бізге мына жерде уақыт емес бұл. Немесе бұл белгілі уақыттың бір өлшем бірліктері емес. Бұл жерде таза құрдастың өзі. Бәрі бір нәрсе. Сонда мұны мен айтып отырғаным, Абайдың өзінде адамның жалпы жаман болу, жаман болмағының, сапасыз болмағының үш атрибутын атап өтеді. Білесіз, ол жақсы бала, жақсы деген ұғым жалпы жақсы ата-ана, жақсы ұстаз, жақсы ортада тұрады дейді. Оны шәкәрім деп қуаттап, ата-анасы, айналасы, замандасы қылғаныңыз тәлім берер, соған ерер, тағы келер бір туыс дейді. Тағы келер деп отырған бір туыс сол ғой енді. Сондықтан осы үшеу. Жалпы өзі керек болатын болса, бүкіл қоғамды қоғамға өйтіп тұрған, қоғамды қоғам ретінде ұстап тұрғанда алтын үзіктер осы үшеу. Біздің біріншісі ата-ана қандай нәрсе, ол үлкен институт, айнала қандай нәрсе. Сосын біздің замандасымыз. Енді замандасының адам қарайды ғой, соған қарап қойып ұстады. Содай емес пе? Осы үшеуі керек болса өмірдің бір әтірі мен дұзындай нәрсе, бір өңін кіргізіп тұрған нәрсе. Бұл үшеуі жоқ болса өте қиын. Қалай болғанда да. Тура. Енді айтады, мына жерде мен егер закон қуаты қолымда бар кісі болсам, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесіретін дейді. Осы тіке бізде бір осы жерде бір мемлекеттің адресатына мен бір сын айтқым келіп отыр. Осы жерде закон қуаты деген қалайда қолында билігі бар адам. Бізде кейде мынандай бір дүние бар. Мысалы, бір сырғақтайды, ешқандай бір ақылдың немесе саясаттың тиянағына келмейтін бір сөздер бар. Мысалы, қазақ-қазақпен қазақ сөйлесін деген секілді сөздер бар. Е, мысалы. Ал енді осы жердегі жаңа 30 жыл болды деп ақталып жатқанда бір саяси корпустың біз бір тәсілдерін білеміз. Жаңағы аюғадан таяқ үйреткен намаз деген, намаз үйреткен таяқ деген секілді. Қалай болғанда мысалы сіз жеке бір адам ретінде қараңызшы, мысалы сіз белгілі бір мөлшерде осылықта ішінде жүргендіктен қалай болғанда ұлттың бір типте ойлау деген мәселесі болу керек. Мемлекеттік идеология деген сол. Сондықтан сол ұлттың мағынасы шығады. Енді сіз қараңыз. Сондықтан соны бір кері ағар бұзып тұрған, ағдан балды қара жіппен тіккендей бір бұзып тұратын адамдар болады. Соған барып сен ескертіп жасайтын болсаң, ана өзінің түсініктерін тықпай, сен басымды ауыртып, кімсің сен анау мынау дейді. Ал сен не оған қарсыласа алмайсың, тіпті оны сен мәжбүрлей алмайсың, және өзінің сөзінің қателігін, ісінің қателігін мәжбүрлей алмайсың. Ал оны сен тіпті жаңағыдай мәжбүрлеген жағдайда сіз сотқа беріп, өзінің құқығын таптаған секілді қылып, өзіңді кінәлі қылып шығару мүмкін. Ал осы құқық кімде бар? Осы құқық билікте бар, және закон қуатында бар. Сол ғой. Ол оны мәжбүрлей алады. Мысалы, тілде сөйлемей тұрған адамды сөйлетіп, қалайда сонысымен ол билік. Сонысымен ол күш. Сондықтан айтып отыр ғой, бәрі бір нәрсе дейді. Егер закон қуаты бар болса, соны ойлаған адамын, ойлаған мемлекетін, ойлаған жүйесін жасай алмаса, жасай алмаған адамның өзінен көр дейді. Закон қуаты деп отырған осы. Бізде мысалы шындап келгенде халыққа байланысты болды, үйткенге байланысты болған дегеннің өзі сол закон қуаты қолындағы бар биліктің өз күшін өзіне алмау, өз кінәсін өзі мойындамау деп есептеймін. Егер сенің қолыңа сол билікті беретін болса, сен билік арқылы сен оны орнықтыра аласың. Сол мұраттарды орнықтыра аласың. Ал жеке адам қайтып орнықтырады оны? Кезінде бізге орысша сөйлеткенде орысша білмесең нан таба алмайсың деген күш еді ғой, мысалы. Отаршылдық жүйеде жаппай қазақ баласы тұр. Енді қараңызшы, мысалы бүгінгі тәуелсіз Қазақстанда бүгінгі күнде отырып баласын орыс мектебіне беріп жатқан ата-ананы не деп ойлайсыз мысалы? Әрине. Енді қалай дегенмен бұл енді мінез туралы сөз. Жоқ, принциптер ғой, мінездер. Ол мінезсіз ешнәрсе болмайтындығын тілін кесіп алар едім деп отырғанның өзі закон қуаты өзінде. Сонда қысқасын айтқанда осы сөз маған
жүйенің әсіресе сол билікке биліктің өзі енді бізде мына өкінішке қарай билік деген бір қазіргі сәттегі бір балыққа батып қалатын халықтың алдында бір масқара болатын оның ассоциациясы солай болып тұрғанмен ол шындығында келгенде арман мұраттарыңды жүзеге асырудың инструменттері ғой қалаған мемлекетіңді құрудың қалаған адамыңды жасап алудың керек болса қалаған моделіңді жасаудың инструменттері ғой сондықтан ондай жерде гуманизмнің де несі аз мінез керек принцип керек жасау керек теліні тезге салу керек деген мәселелерді айтып отқан абайды көрдім егер мен қолымда бар болатын болса соны жасар едім деп мінез түзеледі ұлттың да мінезі түзеледі принциптер түзеледі тіпті ертерек сауықтыруға болады деген секілді мәселені біз тура қарап отырған абайды көріп отырмыз сондықтан бұл биліктің адресатын айтқан сөз ғой деп ойлаймын ендігі мына сөз өзінің пұшайман қалы болу керек дүниеде жалғыз қалған адам адамның өлгені қапашылықтың бәрі соның басында дүниеде бар жаман да көп те дүниеде бар жаман да көп те бірақ қызықта ермек те көп те бастапқыға кім шыдайды соңғысына кім азбайды деген дүниені айтады абай енді өзі жалғыздықтан әбден азап тартқан адам ғой өлген бола туған жері жібермейді әйтпесе тұрмас едім осы маңнан маңда деп өзі пұшайман болған елі моласындай бақсының жалғыз қалдым тапшымын деп айтатыны бар бұл жерде мен енді бүгінгі күнімен қарасақ адам осы бүкіл жаңағы айтылып отырған сөздердің бәрінің бір біріне байланысы бар жаңағы замандасы виноват деген сөздер осының бәрі бұл замандастар құрдастар ол көп қой бәрібір де егер қызығы да жаңағы ермек те көп те дейді оған кім азбайды бұл жерде тағы да сол айналып келген кезде адамның ішкі болмысын жоғалту мәселесі келіп отыр да ішкі мұратыңды ондай сәттер өте көп қой қызық қалданып жаңағы көптің ойынына күлкісіне соған алданып ішкі бір өзіңнің мұратыңды болмысыңды жоғалтып алып сөйтіп тайқып кететін сәттер негізі осы сөздің бұлардың бәрі жаңағы бір рухтың бір түсініктердің қабаттары болғандықтан оның барлығы біз жаңа айттық қой бұнда желілік мәдениет жоқ желілік жоқ осы 37-ші қара сөзде әрбір ненің қосындысынан тұратын ұғымдар деп оның бір мақалының өзі мысалы бір қара сөздің жүгін арқалап тұрған шаруа болуы мүмкін сондықтан мен айтқым келіп отырғаны бұл 37-ші сөздің бүгін аяғына жете алмайтын секілдіміз мен шамамыз келсе осы мына соңғысына кім азбайды деген сөзбен әңгімемізді тәмамдасақ осымен өйткені мынаның ар жағындағы өте дұрыс ар жағындағы мына шаруалардың бәрі қар жағында қаншама дүние екімелі қосбасар сияқты иә біз оны жортақтатып өтейік пе дейтін болсақ бірінші рухқа қиянат екінші сондықтан болмайды ғой деп есептеймін шындығында да көл дария әңгіменің негізгі тегі болып отқандықтан оны біз енді аяқтауға керек деп оған қамқаракет қылмай ақ қояйық осы жермен тәмамдайық сонда мына шындығына келгенде енді адам бәрібір дүниеде тұлға көппен өмір сүріп жүргендіктен ол кете алмайды оның қуанышы да кіндігі де соған байланып тұрғандықтан ол қайтып кете алсын ол шыға алмайды бірақ абайда бір керемет ұғым бар деп ойлаймын керемет сұрақ қояды заманға жаман күйлейді замана оны илейді дейді бірақ заманға жаман күйлемек замана оны илемек дейді де енді атып шығады да заманды қай жан билемек деп сұрақ қояды кім осы заманды билейтін адам кім деген секілді қазір осы мен ойларыңызды тәмамдасақ заманды билейтін адам деп жаңағыда басында да неде де айттық 36-шы қара сөзді талдаған кезде де айттық ол тұлға заманды билейтін адам айналасындағы ағып жатқан ағыстың қалай кетіп жатқанына адамдардың қай тарапқа бұрып жатқанына қарамастан өзінің берік діңгегімен берік болмысымен өміріне мұрат еткен мақсат еткен дүниесінің соңынан ол жетсе де жетпесе де соңынан өмірінің соңына дейін жүретін адам заманды билеген адам сол ол өйткені заманның шақыруына илеуіне көнген жоқ бөлек кетті тың жол ашты ол соңынан адам ертсе де мысалы жаңағы әлихан заманды билеген адамдар ол әлі өлген жоқ әлиханның болмысы әлиханның мұраты мақсаты әлі толық жүзеге асқан жоқ ол әлі де жүзеге асады ол қашан жүзеге асқанша әлихан да тірі сол секілді бұл жерде де абай да сол ол бұл рухани бастаушы арман не дейсің сөзіміз шын мәнінде сол жаңағы ішкі рухани сондай биікке жеткен тұлғалардың тек қана сол өзінің өмір сүрген заман емес
оны түсінетін, оның деңгейіне жеткен бүкіл қоғам біле береді ол, ол патша. Дұрыс айтасыз. Осымен құрметті көрермен қауым, біз 37-ші сөздің бел ортасына келіп тұрған жағдайымыз бар, аяғына жете алғанымыз жоқ, біз себебі біз уақытқа байланысты. Біз осымен әңгімемізді осы жерден дөңгелендірсек. Егер айтқа болмаса, себебі басында да сөзімнің аңдатпасында айтып өткенмін, бұның белгілі бір желісі жоқ. Әрбір бұл жерде 23 негізгі қақылияның тіркесінен тұратындықтан біз соның бір 7-8-іне ғана тоқталып отырмыз. Қалған дүниесіне де бір аялдататын, ой аялдататын, ой суытатын да көп шаруалары бар. Сондықтан осы жермен тоқтайық. Расында да жаңағы заманға жаман көйлейді дегеніміз рас, заман өзіне қажетті қалаған адамын жасайды да илей билеп сол адамды жасап береді. Өз көйлесең бұл сол адамды жасап береді. Қуғында, алаяғында, керегінде. Өйткені дүние дегеніміз үлкен базар десек, дүние деген Абайдың тағы да өзінің ойында адам сол дүниеде сол жерде бәрі бар, соның үстінде бәрі тұр. Адам не қалаған дүниесін алады сол бар. Құлық іздеп шықсаң дүниеде құлық бар, атақ іздеп барсаң атақ бар, әйтеуір бәрі бар. Сондықтан қазақтың ендігі мақсаттары, мұраттары, биік армандарды, биік мұраттарды іздеу керек қой деп есептеймін. Осымен сөз тәмам. Біз 37-ші қара сөздің аяғын келесі кезекті санымызда жалғастыратын боламыз. Келіп, пікір салысып, еркін ойларыңызды айтқандарыңызға көп көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.